Елімізде 2025 жылға дейінгі білімді ұлт жобасы қабылданды. Осыған орай Түркістан облысында жергілікті даму бағдарламасы әзірленуде. Онда мектеп құрылысынан бастап, жалпы мектептегі білім мазмұны, тәрбие, қосымша білім саласының барлығы қамтылады. Түркістан өңірінде дәстүрлі ауыл шаруашылығы жақсы дамыған. Қазақстанның азық-түлік тәуелсіздігіне, қауіпсіздігіне Түркістан облысының қосатын үлесі мол. Бізде осы ауыл шаруашылығына ғылым мен жаңа технологияны енгізу мәселесі өте өзекті. Міне соған мұрындық ретінде бірінші кезекте дәл осы колледждерде жаңа технологияларды игеріп, пайдаланып үйрету колледждің флагманы болады. Өткен жыл 59 мектептің құрылысы жүріп, 44 мектеп пайдалануға берілген болатын. Қазір 57 мектептің құрылысы жүріп жатыр. 2025 жылға дейін 199 мектепті салу жоспарлануда. Қазіргі уақытта 3 ауысымды мектептің саны бар жоғы 6 ау. Әлде де 25 жылға дейін біз 199 мектепті салуды жоспарлап отырмыз. Осы бағытта үлкен қолдау бар бізде облыс басшылығы тарапынан. Сондықтан да және бұл тек қана 3 ауысымды мектептер емес, бізде ыңғайластырылған мектептер өте көп. Ғимараттар ыңғайластырылған. Не болмайтын болса, саман кесекпен салынған мектептер көп. Кейбір ауылды елді мекендерде асарлатып салынған мектептер бар. Соның барлығын біртіндеп жүйе-жүйемен ретке келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл тек қана бюджет есебінен емес, біз тағы да инвесторларды да күтіп отырмыз. Біз қазір арнайы карта дайындап инвесторларға, мына жерде мынандай мектеп салуға болады деп сөйтіп, оларға да жол сілтеп отырамыз. Жаңа жоба бойынша алдағы уақытта мектептердің жұмысын қамқоршылық кеңес пен кәсіподақ реттеп отыратын болады. Алдағы 3 жылда жалпы Қазақстан бойынша 1000 мектеп салынатын болса, оның 200-і Түркістан облысында. Яғни өңірде 3 ауысымдағы мектептер мүлдем болмайды. Орынбек Қасымбек, Ескендір Ертай, Ердәулет Сағындық, Аймақ ақпарат.